Мексиканың ең әйгілі есірткі бароны зынданнан ұзын туннель арқылы қашып шықты. Қортық аталып кеткен Хоакин Гусман түрмедегі жуынатын бөлмеге кіріп, сол жерде үштігейлі жоғалған. Ол осымен қамаудан 15 жыл ішінде екінші мәрте қашып отыр. 2001 жылдан бері іздеуде жүрген қылмыскерді полиция былтыр ұстаған еді. Енді оны табу үшін көршілес штаттарда жолдар жабылып, 250 полиция мен әскери тартылған. 56 жастағы Гусман есірткіні ақыш, Еуропа және Азия елдеріне тасымалдайтын Мексикадағы ең ірі Синаоа картелінің басшысы. Оның есімі Forbes журналының миллиардерлер тізімінде бар. Әлемдегі нөмірі бірінші наркобаронды табуға көмектескен адамға Құрама Штаттар 5 миллион доллар сыйақы тағайындап отыр.